Сәлем, актер болам YouTube каналының тұрақты көрермендері. Бүгін көптен күткен влог болмақ. Влогтың тақырыбы арнайы арт менеджмент мамандығына арнамақпын. Себебі актер шеберлігі, хореография, режиссура мамандықтарына бөлекте соны басқаратын арт менеджмент мамандығы бар. Ал ол мамандық туралы толығырақ бүгінгі влогта білетін боласыздар. Ал сол влогтың арнайы қонақтары міне Ғани, Сабина, Аяша. Сіздерге бүгін арт менеджмент мамандығы туралы барлығын түсіндіріп айтып беретін болады. Қалайсыздар, достар? Керемет, рахмет сендерге көп-көп. Менің алғашқы сұрағым, арт менеджмент мамандығы ол не? Барлығына қайырлы күн. Жалпы арт менеджмент қысқаша қарапайым сөзбен айтсам, бұл өнер саласын басқару дегенді білдіреді. Яғни өнер саласындағы басқарушы маман. Арт менеджмент бағытында, мысал ретінде, ол тек қана белгілі бір бағытты қамтымайды. Кино саласында ұйымдастырушы болып жұмыс істей аласыз, артист менеджер бола аласыз, концерттік ұйымдастыруды жасай аласыздар, және де сонымен қатар мұражай, көрме, выставкаларды ұйымдастыра аласыз. Яғни сіздердің қандай салада, қандай бағытқа өзіңізге қызық, сол бағыт бойынша кете аласыз деген сияқты. Өнердің барлығын қамтисыз. Арт менеджмент дегеніміз осы екен. Ал оның мақсаты мен міндеті, яғни сіздер қоғамға қалай пайдалы бола аласыздар? Жалпы арт менеджменттің мақсаты ол өнер мен мәдениетті басқару, шығармашылық жобаларды халыққа таныту және мәдени индустрияның дамуына үлес қосу болып табылады. Ал міндеттеріне жаңағыдай шаралар ұйымдастыру, көркем өнерді дамыту, жаңағыдай адамдардың бос уақытын ұйымдастыру, жақсы жағына қарай қамту болады. Сонымен қатар демеушілермен, серіктестермен жұмыс жасау болып табылады. Қазақстанға қай жылы, осы қай уақыттан бастап келе бастады? Қай кезден бастап дами бастады? Негізі бұл жаңа термин, Примерно бір 10-15 жылда келді соңғы. Енді қадам басып, тәй басып, дамып келе жатырған мамандық. Бізде Қазақстанда 4 вузда бұл мамандық бойынша оқытады. Ол бізде Жүргенов академиясы, Құрманғазы консерваториясы, хореография академиясы Астанада және Күләш Байсейітова атындағы өнер университеті. Осы 4 вузды оқытады, бакалавр, магистратура білім беру бағдарламалары бойынша. Бұл мамандықты 4 жыл оққаннан кейін, диплом алғаннан кейін түлектер қайда барып жұмыс жасайды? Кім болып жұмыс жасайды? Сол туралы айтып берсеңіздер. Басқару ғой. Өнерге қатысты барлық басқару жаңағы саласында жұмыс жасай аласыз. Школа болсын, мәдени орталықтардың барлығында жұмыс жасайсыздар. Мысал ретінде арт менеджер мамандығы бойынша бакалавриатты бітіргеннен кейін біз өзіміз, например, производственный практика бізде болды, преддипломный практика деген нәрсе болды, және де ол жерде көптеген ұйымдарға практика ретінде жұмыс жасадық, өзіміздің мамандығымыз бойынша ұйымдастырушы болдық, және де универді бітіргеннен кейін сіздер уже өзіңіз бағытыңыз бойынша қандай салаға жақынсыздар. Мысал ретінде мен өзім айтатын болсам, мен концерттік ұйымға жақынмын, сондықтан да маған мысал ретінде мемлекеттік ұйымдарда жұмыс жасауға болады. Ол яғни көбінесе наурыз біздің халықаралық мемлекеттік деңгейде жасалынатын шараларға мысал ретінде ұйымдастырушы ретінде жұмысқа кіруге болады. Одан бөлек мысал ретінде бізде де коммерческий проекттер деген бар, ол яғни частный проекттер болып саналады. Сіз өзіңіздің жобаларыңызды жасай аласыз. Главное ол өнер саласында болатын нәрсе болу керек. Сабина бізде Астананың қызы, ол шабытта бакалаврда арт менеджмент және продюсированиені оқыса, ал Жүргеновте магистратурада әрі қарай жалғастырып жатыр. Сабина өзің 4 жыл оқып, енді міне тағы 2 жыл қосып алып жатсың. Сонымен 6 жыл оқиын деп жатырсың, Ал сондағы студенттік өмірің, жалпы қандай сабақтар оқисыңдар? Студенттік кезде қандай проекттермен жұмыс жасадың? Сол туралы, процесс туралы айтып берші. Қайырлы күн тағы да. Жалпы ең басында айта кететін кеңесім ол түсініздер. Арт менеджментке түсініздер, себебі ол өте қызық. Мен өмірім өнерге түскеннен кейін прям 180 градусқа өзгерді толығымен, себебі біз кәдімгідей өнерге кіріп кеттім, кәдімгідей өнер адамдармен араласқаннан кейін, өзім мамандығым бойынша жұмыс жасағаннан кейін өзімді басқаша сезіне бастадым. Сондықтан да, мне кажется, өте стоящий мамандық. Енді студенттік өмірім жайлы айтатын болсам, осы 4 жыл ішінде бізде тек қана теориялық тұрғыдағы білім беру ғана болған жоқ, сонымен қатар бізде практикалық тұрғыдан да өте көп жобалар ұйымдастырылып, өзіміз де оны кәдімгідей жасап, оны өмірге алып келдік деген сияқты. Мысал ретінде
бізде теориялық сабақтардан айтатын болсам, ең бірінші ол СГД сабақтарды айтатын болсам, ол яғни социально-гуманитарный дисциплина, яғни әрбір студенттерде болатын мамандықтар болады. Сонымен қатар бізде мамандыққа кіріспе, продюсированиеға кіріспе, фандрайзинг, сонымен қатар бізде маркетинг бар, қаржы менеджмент, жобалау технологиясы, жоба менеджменті және тағы басқа өте қызықты, өте күшті бізде пәндер болған. Жай өзіміз жалғыз оқыған жоқпыз, біз оны мысал ретінде группаластармен бірге групповой жобалар ұйымдастырып солай істедік. Және де мен өмірім неге осындай қызықты болды студенттік кезінде, себебі мен өзім андай шабыта көп концерт ұйымдастырдым, шабыта көп шараларды ұйымдастырдым. Ол үшін бізде студенттік парламент ұжымы деген құрылған, әлі күнге дейін ол бар. Және де осының арқасында мен өзіме көптеген теориялық жағында білім алып, одан кейін оны практикада қолдануды білдім. Сол ретінде осы 2024 жылы бізде көшпенділер ойыны өткен, яғни ол халықаралық жоба болып саналады, және де ол жерде мен координатор болып жұмыс жасағанмын, яғни әртістермен жұмыс, өте күшті тәжірибе, яғни халықаралық деңгейде болғаннан кейін ол жаңа деңгей Қазақстан бойынша. Ал магистратурадағы арт менеджмент қандай? Бакалаврда ол түсінікті, сен проект, теория, енді тәй басып келе жатырсың. Ал магистратурада ол қалай? Ғылыми жағынан көбірек, яғни өз мамандығымды ғылыми жағынан өте қатты қазіргі таңда қарқынды зерттеп жатырмын. Бакалаврда сен андай базовый знания алатын болсан, яғни теориялық жағынан да, практика жағынан да, басқа ұйымдарда практика өтсең де, Жүргеновқа түскеннен кейін мен өзімнің мамандығым бойынша более ғылыми жағынан более углубленно өтіп жатырмын. Оны яғни зерттеп жатырмын, жаңа қырларын ашып жатырмын деген сияқты. Және де мен ойымша ол да біздің болашақ мамандығымыз даму үшін өте қажет нәрсе деп ойлаймын. Ескере кететін бір жайт, менің ойымша арт менеджмент мамандығын бітірген кез келген адам, кез келген маман иесі, режиссер немесе режиссердің көмекшісі, продюсер, директор, кинопродюсер, яғни жан-жақты болып кетеді. Ал өзің арт менеджер болып қалғың келе ме, әлде сол режиссура, сол бағытқа қарай кеткің келе ме? Өзім енді осы 4 жыл бойы негізі концерттік жағынан көп жұмыс жасадым, көп жобаларға қатыстым, сондықтан да өзіме концерттік бағыт өте қатты жақын. Себебі мысал ретінде ол өте үлкен андай жаңа әртістермен танысу, жаңа адамдармен жұмыс жасауды өте үлкен мүмкіндіктер туғызады. Мысал ретінде өзім осы жылы Жанар Дұғаловамен жұмыс істедім, оның қасындағы ассистент болып жұмыс жасаған бір жобада. Мен үшін ол өте үлкен тәжірибе болды, және де мен ойымша ол әлі де үлкен жол бар оның, сондықтан да мен ойымша Құрметті көрермендер, біз дәл қазір арт менеджмент және продюсерлеу кафедрасының жанында тұрмыз. Осы кафедраға келіп, оқуға түсер кезде толықтай документ жайында неше түрлі сұрақтарыңызды қоя аласыздар. Ол Жүргенов академиясындағы астындағы бірінші этаж. Аяжан бізде Орал қаласынан өзіңді толықтай таныстырып, бакалавриатта қай универде оқыдың, магистратурада қалай оқып жатырсың, және менің маңызды басты сұрағым ол Қазақстанға арт менеджмент мамандығы қаншалықты сұранысқа ие? Барлықтарыңа тағы да қайырлы күн. Менің есімім Аяжан. Негізі Орал қаласынан Махамбет Өтемісов атындағы университетте оқыған болатынмын, музыкальный факультетте. КДР, яғни қазақша айтқанда МТЖ, мәдениеттану жұмысы деп аталады. Орысша культурно досовая работа. Негізі арт менеджментпен екеуі ұқсайды, тек қана кішкене ғана айырмашылықтары бар, жалпы екеуі бір саланы қамтиды. Таңда Қазақстанда арт менеджментке деген сұраныс өте жоғары, себебі мәдени индустрия мен креативті экономика жылдан жылға қарқынды түрде дамып келеді. Әсіресе Алматы, Астана қалаларында сұранысы өте жоғары. Аудитория негізі мектеп оқушылары, колледж түлектері, соларға шығармашылық емтихан барысы туралы түсіндірпесең, не істеу керек, қандай документ, немесе қандай емтихандар, қандай талаптар болады, сол туралы? Бірінші сыныпты бітіргеннен кейін әрине міндетті түрде экзамендер тапсырылады, АБТ деген нәрсе бар. Әрине бірінші мен өзімнің уақытында сол кезде мен 2020 жылы бітірген болатын, карантин уақытында. Сол жылдары былай болған болатын. ОБТ тапсырдық. Одан кейін әрине жаңағыдай сіз өздеріңіз барғыларыңыз келетін, оқығыларыңыз келетін университетке немесе академияға барып шығармашылық экзамен тапсыра аласыздар. Ол 2 кезеңнен тұрады. Жаңағы ол шығармашылық экзамендерге қойылатын талаптар ол әр универде әрқалай болады, әр түрлі болады. Белгілі бір қалыптасқан жаңағыдай дағды жоқ.
барасыздар, консультация аласыздар, немесе сайтта да таба аласыздар. Сол жерде барлығы көрсетілетін болады. Мен өзім емтиханда жаңа айтып кеткенімдей карантинде тапсырғандықтан ұбт-дан өттік аман есен. Содан кейін әрине екі шығармашылық экзамен болды. Біріншісінде біз жаңағыдай прозалар оқыдық, би биледік, ән айттық дегендей. Ол Орал қаласындағы. Оны біз онлайн түрде өттік, жаңағыдай видео фотоға түсіп, оның барлығын бір файлға жинақтап, солай электрондық почта арқылы жіберген болатынбыз. Ал екінші экзамен ол бізде әрине сценарий жазу болды. Магистратураға түсу. Иә, мен осы жылы магистратураға түскен болатын, осы Темірбек Жүргенов академиясына. Ол кезде жаңағыдай бірінші екі экзаменнен өттік шығармашылық. Онда бірінші экзамен жаңағыдай бізде реферат қорғау болды. Оның тақырыптар жаңағыдай сайтта көрсетіледі. Шығармашылық экзамен ол бізде әрине эссе болды. Эссе жаздық. Белгілі бір тақырыптар компьютер таңдап береді. Сол арқылы эссе жазып шығардық. Одан кейін екінші экзамен бізде реферат қорғау болды. Содан кейін ғана әркім өзінің қаласында жаңағыдай КТА деген болады. ұбт-ға ұқсайды. Ағылшын, сыни ойлау және аналитикалық ойлаудан тұрады. Ол магистратураға. Иә, ұбт-дан ерекшеліктері тек қана сол. Сол тапсыру арқылы жалпы жаңағы балымыз ол біздің грант барлығы бөлініп, соңында тамыз айында белгілі болды, солай магистратураға түстік. Яғни балалар, сіздер жаңа ғана Орал қаласындағы оқу орнына түсетін шығармашылық емтиханды тыңдадыңыздар. Алда мен қазір Ғанимен сұрастырып біліп, ал Жүргеновке шығармашылық емтихан қалай өтетін туралы сұрайтын болам. Орал қаласында, өзің Махамбет Өтемісов атындағы университетте оқыдың. Грантта оқыдың ба? Неше грант болды? Неше группалас болып оқыдыңыздар? Орал қаласының көрермендеріне арнайы. Сол жылдары біз 40 шақты студент болдық, кейіннен азайып 32 студент қана бітірдік. Грант бізде 15-16 шақты грант болды. Мен нақты есімде жоқ, бірақ өз басым әйтеуір грантта оқыдым. Жаңағыда айтып кеткендегідей, негізі осы именно КДР мамандығы осы жаңағыдай ЖНПУ-да бар, Алматы қаласындағы, Таразда бар, Шымкентте бар, Орал қаласында бар. Нақты ауқымды университеттер осы оқытатын. Жаңағыдай арт менеджментте енді айтып кетті ғой. Сосын айтқым келетіні жалпы осы мамандық бүкіл әлем бойынша 4-ші орында алады. Жаңағыдай өзінің маңыздылығымен, жаңағыдай жойылып кетпейтінділігімен. Сондықтан да егер сіздер осы мамандық таңдайтын болсаңыздар, еш қателеспейсіздер. Біз қазір консерватория мен Жүргеновтың екі ортасында керемет аллейкада отырмыз. Ол неге десеңіздер, Ғани себебі ең алдымен өнер колледжін тәмамдап, консерваторияға классикалық вокал мамандығы бойынша оқуға түскен болады. Ал қазір Жүргеновте магистратурада арт менеджменттің оқып жатыр. Ғани, саған қалай арт менеджмент мамандығы ұнайды ма? Я өте қатты ұнайды, потому что айттық қой бағана айтылды, это управление. Басқару. Шығармашылық емтиханда талапкерлер қандай этаптардан өтеді? Эссе, реферат, коллоквия, сол туралы айтып берсең. Шығармашылық емтиханға именно бакалавриат білім беру бағдарламасына түсу үшін сіздер алдымен проект дайындау керексіздер, және коллоквиум болады. Проект болғанда қандай проект? Мысалға там бір шараны ұйымдастыру, басқару жайында сіз кәдімгі слайд дайындалып бересіз, соны қорғап, ол сізде как шығармашылық емтихан есебінде болады. Сосын екіншісі коллоквиум. Коллоквиумда сізге жаңағы осы басқаруға қатысты сұрақтар келуі мүмкін. Соған өзіңіздің түсіңізді бересіз, немесе ситуация дейді да. Мысалы, осындай жағдай болып қалды, әртіс осындай жағдай болып қалды, сен қалай шешесің соны, сол ситуацияны деген сияқты сондай сұрақ береді. Өте жеңіл, ондай қатты қиын болмайды негізі. Грант көп па осы мамандыққа, бакалаврға? Негізі қазір айттым ғой, бұл мамандық енді тәте басып дамып келе жатырған мамандық, және де қазір жоқ дегенде 30-дың айналасында грант бөлінеді әрбір вузға бакалавриат. Арт менеджмент мамандығы бойынша адамдарда қандай қасиет болу керек? Яғни талапкерде қандай қасиет болу керек? Ең бірінші ол үлкен жауапкершілік болу керек, пунктуальность болу керек, және адамдармен коммуникация сөйлесе білу, сосын басқара алу қабілеттері болу керек. Жалпы если сізде болмаса да, негізінде сіз бакалавриатқа оқуға түсесіз ғой, не үшін түсесіз? Сізді үйретеді бұл осы нәрселер. Осы арт менеджмент таңдап кеткен талапкер рефератын дайындап жатыр, проектісін дайындап жатыр.
характерді дамытып жатыр. Және өзіңнің өз тұрғынан қандай кеңес бересің? Сенімді болу керек адам өзіне, қорықпау керек. И кез келген, если сіздер осы мамандықты таңдасаңыздар, кез келген жағдайға дайын болу керек. Және кез келген жағдайда шешім таба білу қажет. Көрермендер, құрметті талапкерлер, сұрақтарыңыз бар болса, комментарийге төменге жазып беріңіздер. Ғани, Сабина, Аяжан міндетті түрде, иә? Комментарийді оқып отырып жауап бересіздер, иә? Жауап береміз. Сұрақтарыңыз болса, жазыңыздар. Міндетті түрде күтеміз сіздерді, потому что бұл енді дамып жатқан мамандық, айтылды ғой. Бұл керек мамандық. Кез келген, сізге де керек, мысалы, менеджер айтыңызшы. Любой кез келген әртіске, кез келген өнер ордасына, кез келген өнер мекемелеріне менеджерлер керек. Менеджер айтылған шығар, пиар менеджер, SMM, пиар менеджер, контент, барлығы осы менеджерлерден басталады. Менеджмент дегенмен сол өнерді басқару деген сөз емес. Арт менеджмент ол сондағы әр процесті, әр үтір нүктесін қарап, халыққа әдемілеп жеткізу. Өнер адамдарымен неше түрлі концерттер ұйымдастыру, халыққа пайданы тигізу. Егер де сен осыны өзіңнің миссияң, менің өмірлік наным десең, осы мамандықты таңда. Міндетті түрде комментарий жазып, сұрақтарыңызды қойыңыздар, лайк басып, подписка жасауды ұмытпаңыздар. Актер болу мектебі сіздің армандарыңызды орындайды. Рахмет көп.